біз Лос-Анджелеске келіп қалдық. Бүгін машинамен ше көрші ел Мексиканың азаматы. Ал біз Лос-Анджелеске жаңа келдік. Кештеп Лас-Вегастан Жайсан деген қазақ бауырымыз күтіп алды. Үйіне шақырып кешкі астан келінші екеуі дастархан жайып отыр. Қазақстан сәлем. Жайсан өзіміздің Қызылордада оқыған Шымкенттің жігіті. Ақжанайда біздің қызылордалық. Тіпті біз қазір бір районда өскенбіз, көргенбіз, сонда жаңа Лос-Анджелеске келіп таңғалып жатырмыз. Қалай біз бір районда тұрып көріп жүрген адамбыз, Лос-Анджелесте көріп қаламын деген тек қана Жайсанға келгенмін ғой. Әйелін кім екенін білмеймін, бірақ сөйтсем оның әйелін таниды екенмін. Мертесін деген сөздің мағынасын осы жерде тереңірек түсініп жатырмын. Жайсан, рахмет қонақжайлығыңа. Қазақтың етін жеп, қазақтың шайын ішіп, өзіміздің кәрісше кимчи жеп, кәдімгідей бір Қызылордада отырғандай отырмыз. Қызылордада кәрісше жақсы сөйлесеміз, мәзбіз. Енді Калифорния, Лос-Анджелес бізді жақсы күтіп алды осы қазақтардың арқасында. Қазір тамақ жегіміз келеді Макдоналдстен, бірақ қазір карантинге байланысты кейбір Макдоналдстер тек алып кетуге мүмкіндік бар, сондықтан машинамен біз қазір алып кетеміз. Сондықтан қазір бірінші рет Америкада драйв-тру арқылы фастфуд заказ беріп көреміз. Hello. So number 7. Two hamburgers. One coke and french fries. Okay, where should pay? No, in the first window. Okay, thank you. 743, okay? Thank you. Тапсырысымызды мына ханымға бердік. Енді осы жерден кезегіміз келгенше күте тұрамыз. Біз мына 7-сін заказ бердік. Көрінеді ма? Екі чизбургер, бір кола, бір френч фрайз. Мына жерде көп деген бар. А, сіне бұны біздің негізі. Барлығы бар. На выбор. Енді алдымызда бір машина бар, ол қазір ақшасын төлейтін жер, келесі окошқа алып кететін пикап деген жер. 743. Okay. Wait, please. Сбербанк картасы, менде доллар учет. Куда куда? There you go. Yes. There you go. Thank you. Ақшасын төледік, қазір осы терезеден алып кетеміз. Пикап деген алып кету осы жерден деп қойған Макдоналдстен. Бұл енді Алматы астанада бар. Hello. How are you, sir? I'm fine, and you? I'm all right, thank you. All right, two cheeseburger and the large fries. Yes. Any ketchup? Ketchup, please. And the napkins? Yeah, inside the bag, right. And thank you very much. Have a good day. Емізді, тапсырысымызды алдық. Енді қонақ үйіміз әлі 2-ге дейін, 2-де бірақ кіру баста, сонда біз көлеңкеге, стоянкеге бір жерге қойып тамақ жейік. Істі тамақ жейміз керек, бірақ әзірге біз уақыт болмай тұр, кафеде бір жақсы жерде жүруге, сондықтан ең тез жолы, оңай жолы осы тұр бізге. Макдоналдстан сәлем. Лос-Анджелеске келген кезде алғашқы келетін жерлердің бірі ол, өздеріңіз білесіздер, Аллея Славы. Біз қазір сол жерге келіп тұрмыз. Осындай көшенің бойындан ақшта танымал болған жұлдыздардың осындай аттарын жазып кетеді. Осында әзірге өте адамдардың аттары көп. Сондықтан қайсысын танимын, қайсысын танымайын, сонда бірден анықтау қиын. Біз білетін әншілердің қазір алдында көрсетемін. Аллея Славы деген осыдан бір көше, бос көшеде де көп, сондықтан бас аяғын мен дұрыс білмедім. Сондықтан бұл өте үлкен көшенің бойында жалғасып жасай берген. Мына көшенің аты қалайды? Не қарап отырсыздар, мысалға. Мынау Нил Армстронг, осы ақшытың атақты космонавты, 69 жылы Аполло 11 ракетасымен
айға қонған алғашқы әлемдегі адам және қасындағы екі борттағы екі адамдар аттарын жазылған. Осы жан-жағында егер нау әнші деген белгі болу керек, нау киноға түскен адамдардың аты болу керек. Дональд Коннор. Осылайша көшелердің бойында Лос-Анджелестің барлық жерде осындай үлкен талдар, пальмалар көп орналасқан. Естуім бойынша бұл жазуды біріншіден тек қана осында орналастыруға шешім ғана қабылдап тұрмай, сонымен қатар шешім қабылданғаннан кейін сол әнші немесе жұлдыздың қалтасынан бір көп үлкен бір көлемде ақша төлеу керек болады екен. Мынау жерде біз 50 центтің белгісін. No 50 cent. You a fan of 50 cent? The rapper? Rapper, yeah. Yeah. Is it him? Yeah. That's it. Okay. I like it. Yeah, show is power on stars. Yes. Can you say something about 50 Cent, my friends? 50 Cent. Who is 50 Cent? The rapper, the producer, got his own show. One of the famous people, yeah? Yeah, one of the famous people. Yeah, star. Okay, thank you. Successful black man. Thank you. He said, алдымызда. Тағы да бірнеше адамдарды көрейік. Міне, жақсылы екеуміз Шакиранды әншінің тауып алдық. Шакирам осы жерде бір қонақ үйдің алдында. Шакира және осы жерде тағы да бір біз білетін атақты әншілер болды. Мына жерде тағы да жақын жерден Кейт Уинслеттің актрисаның атақты Титаникке түскен. О, міне, бәрімізге белгілі Дженнифер Лопестің жұлдызы. Бұл жерде жазып қойған бойынша мен дұрыс түсіндім ба, 2500-ші жұлдыз ретінде осы көшеге орнын алған екен. 2013 жылы болған жағдай, біз білетін жағдай. Осы жерде туристер көп. Осындай пальма ағаштарының бойында көп деген жұлдыздар көрге болады. Келесі көшеге барсақ та дәл осындай Аллея Славы жалғасып жатады. Сонда сонымен Аллея Славының кішігірім көрінісі осы. Мен ойымша көп уақыт керек жоқ. Осыны аралауға жақсыгүл екеумізге шамамен 20 минут уақыт жетті. Біз машинамызды парковкеге 20 минут үшін $1.5 төлеп паркоматтан сол тезірек қазір баруға қатырсамыз, қалып қоймақ. Егер артық болса машинаны көтеріп алып кету немесе штраф жасауға, жазуға мүмкіндік бар. Осындай егер де осы жерге жатсаңыздар, Славыға келіп қарап кетсеңіздер болады. Біз LA-да жүрміз, қазір Голливуд деген надписьтің қасына бара жатырмыз. Қазір біз Голливуд деген жазуға бара жатырмыз. Барғанда соған көретін жерден қасына бару болмай, өйткені жалпастағы адамда туристер келіп бәрі құртпасын деп. Бірақ соның фонында суретке түсуге арнайы viewpoint бар. Сол жерден барып көреміз. Үйлерді қарасын. Стоп деген жерде тұтау керек, жан жаққа қарау керек. Так, менің кезегім ба? Менің кезегім. Талдар, мұндай талдар бар. Қай көше екен? Сәлдеңе Беверли Хиллсқа барамыз, жұлдыздардың көшесіне. Пауза болсын, мұнай мен ана жақты жанып көрсең. Голливуд. Көріп тұр ма? Иә, Голливуд. Ана жақты көрсең. Все, пауза болсын, жақтай. Лос-Анджелестің ең танымал жері бұл Гарри. Міне, бұл әдемі парк екен, адамдар иттенімен келіп демалып серуендейтін өте жақсы орын екен. Көп адамдар келеді. Қазір кешке дейін келдік, сондықтан осындай несіліктер жатады. Ол жерде балалар ойнайтын жер, ол жерге иттер кіргізбейді. Ал қалған барлық жерде иттермен ойнап жүруге мүмкіндік бар. Өте әдемі жер, ауасы керемет, өйткені биік болғандықтан сосын осы газонда отырып демалуға өте жақсы. Иттердің де көңіл күйі керемет, иелерімен ойнап жүр, доптарды тасып.
бізде Қазақстанда өкінішке орай газонда жүруге болмайды деп белгі қойып қояды. Ал ақшыта және Европада дамыған елдерде керісінше газондар ол адамдардың демалуға, басуға, жүруге ыңғайлы орын деп жасайды. Кез келген жермен адамдар үшін жасайды. Ал бізде тек қана қарау үшін жасалатын сияқты. Тек көзбен қарауға ғана болады, бірақ оның үстімен жүріп серуендеп немесе үстінде отырып демалуға болмайды. Осындай өкінішті жағдай. Байқауымша тек қана постсоветтік елдерде де осындай шектеулер бар, ал дамыған әлемдегі 30 елдің барлығында осындай газондар адамдар үшін жасалып, осы жерде қыдырып жүрген мүмкіндіктері бар. Өте керемет орын. Қазір әлі уақыт 6 болған жоқ кешкі, бірақ сонда да ауа салқын, өте қыдыруға, осы жерде отыруға, тамақтарын алып келіп отыруға өте қолайлы болып тұр температура. Бұдан да жақсы жер таптық, әдемі көрінетін жер, ол мынау. Біз жаңа төменде паркта болдық. Бұл жерден көрінеміз ба? Міне, Голливуд деген белгі. Біз қазір темірдің машина қою, сағат 8-ден бастап машина қою болмайды аумағында, сондықтан біз жақсы келдік. Қазір сағат 6:30 аумағында. Осындай әдемі қарайтындай жер екен. Бұл жерде күшті-күшті үйлер бар. Алматының таулар жағындағы орналасқан үйлер сияқты. Темекі шегуге болмайды. Керемет орын. Жаңа барған паркіміз осы жерде тұр. Міне. Әдемі қыдыратын жер екен. Өте қатты ұнады маған. Голливуд белгісінен суретке түсіп болдық, тойдық. Енді қазір пляжға барамыз. Біздің арендаға алған машинамыз осы. Өте мына жерден крутой спуск екен. Голливуд белгісінен төмен қарай түсіп келе жатырмыз. Мынау жабылғанды көріп, Қызылордадағы набережнің бойындағы темірді есіме түсіп кетті. Мүмкін мадындар машинасын қойып, Голливуд жазына қарамасын деп жасаған белгі болу керек. Барлық машина осы жаққа келе жатыр. Біз уақытылы келіп кетіп, біз өткені қазір машина көбейет кешкі уақытта. Міне Голливуд деген белгі. Қандай әдемі, иә? Тегін келіп көріп кетсеңіздер болады, ақша төлемейсіз. Көп киноларда көрінетін Голливуд деген белгі осы. Бұның тарихы да аса бір құпия емес екен, үлкен емес екен. Кезінде осы Лос-Анджелес құрылған кезде бір бай кісі осы жерді салып Hollywood Land деп жасап, біз жерді сатқан екен. Үйлер сатқан, сөйтіп атып қалып қойған Hollywood Land деген, сөз кейін Land алып сап, тек Hollywood қалған екен. Біз жаңа Голливуд деген жазудың тан түстік, таудың жиегінде үйлер салып тастаған. Адамдардың үйлері. Өте ешкім мазаламайды, қаланың шетінде тау жақта. Жап жасыл. Сосын талдарында әртүрлі түсті гүлдер, фиолетовый, мынаныкі мысалы қызыл, сары, мынадай. Келеш мынау қызыл, фиолетовый. Өте тар жол екен, екі машина абайлап жай жүру керек. Мына демейсің, сен жай жүрсің енді соны видеоға әдемі түсірші. Қасуы бір алғаным жақсы ол, бекте кейбір жер жол жаман.
ағаштары. Вообще Калифорнияда кактус нормальный жағдай. Әрине, Аризонада және Невадада, а Техаста көбірек. Резкий поворот направо. Ал, Америкада бар үлкен-үлкен кактустар. Жүресінде. Кім бірінші келді, сол жүрдеп. Одан түстіге кәрісті. Қазір енді біз пляжға баратымыз. Біз кеше осы хостел ма, гостиница ма, хостелді қондық. Екі қабатты бір түн ғана қонып көрдік. Енді бағасы үшін болады. Енді біз $85 бір түнге қондық. Ішінде тегін стоянка. Біз машинамызды осы жерге қойып қойдық. Жақсы. Көп өткен Лос-Анджелесте тегін стоянка табу өте қиын. Баскетбол ойнауға да ыңғайлы. Кір жуатын орын мына жақта. Кірдіңіз жуған жоқ. Өйткені тазалығына сәл күмән білдірткен соң біз тұрмадық. Біз өзіміз 201-ші осы номерде, 212-ші номерде болдық. Ешкім кірмейді, жақсы. Ішінде душ, ванна, барлығы бар. Енді қазір біз пляж жаққа жол жүреміз. Охраняемая территория осы өте жақсы екен. Кіріп шыққан кезде банана бунгал деген ба, сондай не екен, қонақ үй екен. Ары қарай жолға шығамыз енді. Пляж, ары қарай Вашингтонға, ұшаққа, кешкі ұшаққа мінеміз. Америкада қызыл жанса да, оңға бұрылуға болады, егер де помеха болмаса. Жерде қазір машина бар, сондықтан амал жоқ, біз күтуге мәжбүрміз. Егер де машина болмаса, қызыл жанып тұрса да, оңға бұрылып кетуге болады. Алдындағы адам жүрмей тұр, соны күтеміз енді. Міне, қызыл болса да кетіп жатыр, көрдіңіздер ме? Мен автобусты күтемін. Автобус кеткен соң қызыл болса да жүре береміз. Қазір хайвеймен келе жатырмыз, өткен жолмен 65 миль час қайын жүруге болады. Санта-Моника пляжына әлі бара жатырмыз. Мен енді местен болмаған соң қарт жүруге ыңғайсызданып тұрмын. Қазір мен кетті бір 50-55 миль часпен келе жатырмын. Алдымызда ақ көріп отқанындай Тесла ғой. Красавица Тесла. Тесла көп екен бұйырды. Жолдар бетон, бетонированный жол. Ескі өмеше, бұл жолдар 300 жылға есептелген екен. 300 жылға дейін бұзылмайды, егер де дұрыс қарап, неғатын болса, талаптарға сәйкес жұмыс істейтін болса. Оңды міне пробка басталды, бәрі жерге жүре бастады. Бір-біріне жол беріп жатыр. Бұл жақта бір-біріне сигнал басып, айқайлау жоқ екен. Сигнал ешкім баспайды, мен қанша күн көріп жүрмін, ешкім сигнал баспайды. Жақындағында түсіреміз. О, мына жерде ашылды жол. Қазір барлығы енді 65 миль час пен келе жатыр. Санта-Моника алдымызда деп тұр, батыс жақта. Ане белгіде Лонг-Бичке де бар болады, Сакраментоға да бар, Сакраменто ол үлкен алыс қала. Біз қазір Санта-Моникаға барамыз. Санта-Моника Форест Гэмп деген кино көргендер болса, ескі американский кино, сол жерде сол жердегі отрывок соңғы жағы сәті түсіріледі. Форест Гэмптегі анау жігіт. Поездар. Оказывается, Санта-Моникаға осында. Санта-Моника пляжа. У нас не прийти. Так же хмельс. Пока даю дизайн. Коптиген фильм Дердник Сульген Джер. Пирс Санта-Моника. Оно же где колесо обозрения вар. Для Дархадра жир.
тынык мұхиты. Ал жағы балдыңызда әлемдегі ең үлкен мұхит, тынык мұхиты. Моника пирсына келдік пляжға. Осы машинаны қойған үшін $15 машинаға төлеу керек. Сондықтан бір шетте төлеп көреміз қалай. О, қабылдады. О, народный, спасибо тебе. Үш банктан есімекке чекті аламыз. Осылай. Тағы да келіңіз, рахмет деп жазып тұр. Чек дайын, парковкаға кеттік. Калифорниядағы атақты Санта Моника пляжы, Санта Моника пирс. Смотрим. Вестернские киноларда, Америка киноларда 66-шы жол деген бар. Осы 66-шы жол, осы Лос-Анджелес жандағы Санта-Моникадан аяқталады деп осы белгісі. Бірақ кезінде осы 66-шы жол Американың шығысынан осы батысы тынық мұхитына дейін осы жерге дейін келетін болған. Аяқтан мысалға шығыс жағынан Американың шығыса мұнайға дейін неше кем мың километр кем білмеймін. Осы жерден бітетін деп есептеген. Сонда көп киноларда адамдар кейде айтады сол ана басынан абасына дейін 66-шы жолмен келсе бір керемет арман жол деп айтатын тұғын. Кейбір киноларда да бар, бірақ ол шын мәнісінде өте қиын. Мен ойымша ерігіп жүрген адамда өтіп жүрмесе, былайша жүру самолет болып тұрғанда ондай үлкен қашықтықта машинамен жүру қиын сияқты. Сондықтан 66-шы жол деген киноларды көріп отырсаңыздар, бұл осы Санта Моникадан бітетін жол. Мынау жерден қандай өтін жолы бар, тасыға шығатын. Машинаны бірінші рет өтін арен дұрыл өтін. Бұйыр шарқын ұлсаныз қамал қарап, ерден Сан-Францискіге баруға ойымыз бар. Егер де уақыт болатса, осында видеолар салып, жа жолдағы видео салып тұрамыз. Жерінде келе жатырмыз? Білмеймін, өз Халивуд қорындамыз ойым. Поверните направо. Пальман төбесін көріп көрсетсе, көріп көрсетсе. Лос-Анджелес. Город Ангелов. Калифорния штатының ең үлкен қаласы, жалпы Америкадағы екінші орындағы қала, Нью-Йорктен кейін. Біз қазір атақты Беверли Хиллз көшесіне бара жатырмыз, бульвар дейме, мынау үлкен көшелер бірі. Бір қызығы мынау көшеде, біздің Қазақстан Сергек сияқты камералар бар екен, стол бұларды байқасаңыздар, сондықтан қатты жүрмеуге тырысам. Аренда алған машинаға кейін штраф келіп тұрмасын деп. Beverly Hills Fire Department Heat Quarters. Тек біз Лос-Анджелестен шығайын деп жатырмыз. Бұйырса қазір аэропортқа барамыз. Уберден такси шақыртып жолға машинаны тапсырдық арендаға. Лос-Анджелесқа сау болыңыз деп жатырмыз. Лос-Анджелестің осындай палдар көп. Пальма, мальмалардың дарлығы. Қазір енді аэропорт, LAX деген аэропортына барамыз, халықаралық аэропортына. El Pueblo. Испандықтар өте көп, бұл жақта сондықтан.
өзінше бір қызық үлкен мегаполис Лос-Анджелес деген. Парк, үйсіздерді орналасқан жерлері, үйсіздерді орналасқан жерлері, мусор мен үйлері осында палаткаларда көп жағдайда. На даунтаун алдымыздағы спецсер пробкалары осында жүріп тұрады, кезде жоқ болғанда тоқтап бұрады тұрмайды, бірақ жай ғана жүріп жүреді. На стрит арттары өте әдемі, маған ұнады, өте кустар жақсы және профессионал өте жақсы жоғары деңгейде салынған. Көп жерлерді байқасам осында суреттер стрит арты өте көп деңгейден таралған екен Лос-Анджелесте. Граффити дейді ғой. Енді білесіздер, Лос-Анджелесте нағыз әлемге әйгілі рэперлер барлығы осы Лос-Анджелестен шыққан. Сосын анау GTA San Andreas деген сияқтылар ойындар осы Лос-Анджелестің картасымен жасалған. GTA мен өзі көп ойнаған жоқпын, бірақ GTA ойнағандар да тура осының копиясы дейді. Пляждары, Санта Моника, Венес Бич осылар сақталған дейді. Жерде енді әдемі емес деп ойлаймын. Кез келген граффити осылай жазылады. Осылай ақшасы көп қала, өте соған сәйкес салығы да көп, оған сәйкес тұру құны да өте қымбат, яғни пәтер сатып алу немесе ай сайынғы жалдап тұру пәтерді өте қымбат. Жақсы үйлер 1 миллион доллардан тұрады, басталады 3 миллион долларға дейін үй алуға болады. Пәтерлердің өте сапасы төмен, бір-бірімен пәтерлердің өзі айына 1,5 доллар тұруы мүмкін. Әрине арзанда табылуы мүмкін, сондай жағдай. Лос-Анджелес өте ақша көп, ақша табуға мүмкіншілік көп. Сонымен қатар Сан-Педро даунтаун, алдымызда даунтаун алдымызда екен, бағана артымызда емес екен. Даунтаунда осындай үлкен ғимараттар бар, бірақ санаулы. Нью-Йорк пен Чикагомен салыстыруға келмейді. Ақштағы экономикасы бойынша және көлем болса ең ірі агломерация, үшінші орында Нью-Йорктан кейін екінші орындағы қала болса да осындай ірі ғимараттары, биік ғимараттары өте аз. Өйткені Лос-Анджелесте бағана айтқандай жер сілкінісі жиі болатын жер болғандықтан мүмкін ол жерге осындай 100 қабатты үйлерді аз ақталады деп ойлаймын. Таксиге отыратын кезде маска кию міндетті деп жазылған. Убермен немесе лифтпен такси шақырған кезде жазады. Егер де маска кимесеңіз сізге сыйлығыңыз бит деген сияқты хабарлама шығады деп ойлаймын. Қазір біз Лос-Анджелестің орталық жағына дейін аэропортқа дейін 40 доллар иә 40 долларға келісіп бағасы үшін сонымен сізге баратырмыз. Такси өте қымбат екен Лос-Анджелесте. Сондықтан деп ойлаймын, Мехикодан барған азаматтардың біразы такси қызметін атқарады. Бесінші елдерден барғандардың көбі такси болады. Үлкен такси болу арқылы күніне жоқ дегенде 200-300 доллар табады деп есептеймін. Сондықтан бұл жерде таксистердің өзі өте жақсы ақылы жолмен келе жатырмыз. Бұл тезірек барады, өйткені пробка жоқ, ал мен төменде альтернативасы бар, тегін жолда адамдар көп машиналар. Осындай ерекшелік бар. Ақшаң бар ма, төлейді, тезірек жүр, ақылы бір төлегімей ма, яғдан халықпен бірге бәрі біледі. Біз алдымызда бағаны бірнеше мың доллардан қосылайды. Айырмашылығы осы. Өзіңізбен бірге пистолетті алып жүрмеңіз, болмаса штраф 13.900 доллар дейді. Америкада көбісі пистолет алып жүру оңай, сондықтан осындай талаптар бар. Қоғамдық жерлерде қару жарақпен кіруге болмайды деген.